20 қарашада өтетін кезектен тыс президент сайлауына тағы екі үміткер ресми тіркелді. Нұрлан Әуесбаев пен Салтанат Тұрсынбекова лингвистикалық тест тапсырып, мемлекеттік тілді еркін меңгергендерін дәлелдеді. Орталық сайлау комиссиясы кандидаттардың өткізген құжаттарынан мін таппапты. Ал Салтанат Тұрсынбекова қажетті дауыс жинау үшін өзі де ел арасына шыққанын айтты. Әуелі ол өзін президент сайлауына кандидат ретінде ұсынған қазақ аналары дәстүрге жол республикалық қоғамдық бірлестігіне алғыс білдіріп, сенімдерін ақтайтынын жеткізді. Ертең агитация басталады. Сол кезде өзімнің программаларыммен таныстырып, қандай бағытта, қандай талаптар қойып отырмын алдыма, бар күшімді салып, осыған атсалысамын.